Қайырлы күн, құрметті оқушылар. 8-ші сыныптың химиясы 4-ші тоқсанға арналған химия пәнінен жиынтық бақылау тапсырмалары. Бірінші тапсырма зертханада көмір қышқыл газын алуға мүмкін болатын реактив теңдеуін таңдаңыз дейді. Бұл жерде дұрыс жауабы Д жауабы болады. Дұрыс жауап бұл жерде жауап болады. Яғни біз натрий карбонатына H хлорды қосатын болсақ, натрий хлориді, су және көмір қышқыл газы бөлініп шығады. Екінші тапсырма ерімейтін негіз анықтаңыз дейді. Бұл жерде ерімейтін негіз феррум OH2 және де купрум OH2. Оларды жаңағы ергіштік кестесінен қарасақ болады. Ем деген белгімен көрсетілген. Үшінші тапсырма берілген қышқылдардың ішінен оттекті қышқылдарды бөліп жазыңыз дейді. Атайтып тұрғанда, міне оттекті қышқыл болу үшін оның құрамында оттек элементі болу керек, Сонда жауабы HNO3, H2O4, H2SO3 болады. Көміртектің аллотропиялық түрі өзгерісімен олардың қасиеттері, құрылысы және қолдану аймағы арасындағы сәйкестікті анықтаңыз. Графит дұрыс анықтама 3-ші, 4-ші болады, ал карбин туралы анықтама 1-ші, 2-ші болады. Бесінші тапсырма көміртегі атомның қалыпты және қозған күйінің электрондық графикалық формуласын толықтырыңыз дейді. Мен мына жерге астыңғы жағына жазып қойдым. Мына жақта көрсетілген форманы біз электрондарды орналастырамыз. 1s, 1sде 2 электрон болады, 2sде 2 электрон болады, ал 2p-да 2 электрон болады. Жалпы көміртекте 6 электрон ғой, біз осыларды осылай 2 деңгейшеге бөліп орналастырдық. Бұл қалыпты күйде. Ал енді қозған күйде қалай болады екен? Мына 2-ші S-тегі 1 электрон, 2-ші P-ға 3-ші электрон болып орналасады. Енді S-тен кешесіндегі 1 электрон P-ға барып орналасады. Бұл қозған күйге ауысуы. Қалыпты және қозған күйлерінің ерекшеліктеріне сүйеніп, көміртегі атомның 4 байланыс түзу себебін түсіндіріңіз деп жатыр. Мына жерге жазып қояйық. Сыртқы қабатында қабатында жұптаспаған 4 электронның болуына байланысты 4 байланыс түзеді. Міне осы жауап бересіздер. Жаңа міне көрдіңіздер ғой, Мен сыртқы қабатында 4 электрон болып тұр, 1, 2, 3, 4. Осы 4 электронның болуына байланысты жұптаспаған, қозған күйде олар 4 байланыс көрсетеді екен. Сөйлемде толықтырыңыз дейді. Көміртек жанғанда оттектің мөлшері артық болса, көміртек оксиді түзіледі. Көміртек оттек жеткіліксіз ортада жанғанда көміртек монооксиді түзіледі. Қазір сіздерге жазып қояйын. Неге көміртек жанғанда оттектің мөлшері артық болса, көміртек диоксиді түзіледі. Көміртек оттек жеткіліксіз ортада жанғанда көміртек моноксид түзіледі. Көміртек моноксид иіс газ деп аталады. Ол иіссіз, түссіз және судан нашар еритін газ. Иіс газының адам ағзасына тигізетінін бір мысалын келтіріңіз деп жатыр. Иіс газы ол өте улы, көзге көрінбейді. Сол себепті адамдар уланып қалғанын білмей қалады.
сөзбен берілген реакция теңдеуін таңбалар мен формулалар арқылы жазып теңестіріңіз дейді. Жетінші тапсырма: магний гидроксидіне тұз қышқылын қосып, магний хлоридіне су алу керекпіз, иә? Неге реакция теңдеуін жазып болдым? Магний оксиді H-хлорды қосып, магний хлормен су алынып жатыр. Реакцияны теңестіру үшін H орнына 2 коэффициентті қойдық. Берген оксидтердің ішінен қайсысы артық екенін анықтаңыз дейді. Бірінші жағдайда артығы бұл жерде көмірқышқыл газы, себебі ол қышқылдық оксид болып тұр. Ал қалған натрий мен магний оксидтер олар негізгі оксидтер. Келесі үш оксид белгіде: бериллий оксиді, кремний оксиді, күкірт оксиді. Бұл жерде артығы күкірт оксиді, себебі мына екеуі екі дайлы оксидті, ал SO3 ол қышқылдық оксид болғандықтан артық болып тұр. Келесі оксидтердің ішінде артығы калий оксиді, себебі ол негіздік оксид, ал қалған екеуі қышқылдық оксид болып табылады. Оксидтердің қасиеттерін сипаттаңыз, жауаптарыңызға плюс-минус белгісін қойыңыз дейді. Негіздік оксид көрсетілген, екінші бағанда қышқылдық, үшінші бағанда екі дайлы оксидтер көрсетілген. Сумен әрекеттесуі: сумен негіздік қышқылдық оксидтер әрекеттеседі, екі дайлы әрекеттеспейді. Қышқылдармен әрекеттесуі: негіздер әрекеттеседі, қышқылдар әрекеттеспейді, екі дайлы әрекеттеседі. Сілтілермен әрекеттесуі: негіздік оксидтер әрекеттеспейді, қышқылдар сілтілермен әрекеттеседі, ал екі дайларда тоже әрекеттеседі. Қышқыл мен негіз арасындағы бейтараптану реакциясына екі мысал жазыңыз дейді. Азот қышқылына натрий гидроксидін қосатын болсақ, натрий нитратымен су алынады. Күкірт қышқылына калий гидроксидін қосатын болсақ, калий сульфатымен су алынады. Екі мысал келтірдік. Бейтараптану реакциясы нәтижесінде су бөлінуі керек. Су сапалы тұщы әртүрлі зиян қоспадан таза болуы шарт. Суды тазарту адам денсаулығын сақтаудың бір жолы. Судың ластануының бір себебін жазыңыз дейді. Суға қоқыс заттарының түсуі бұл ластануына жатады. Әрбір қадам үшін дейді, әрбір қадам үшін суды тазарту әдістерін көрсету керекпіз, иә? Әрбір қадам үшін су тазартудың тиімді әдісін анықтаңыз дейді. Бірінші жағдайда тұндыру керекпіз, сүзу керекпіз, сосын барып оны дистиллеу керекпіз. Яғни лайланған суды тұндырамыз, тұнбасы бар суды сүземіз, ал тұнбасыз суды дистиллейміз. Ол кезде таза суға қол жеткізе аламыз. Соңғы 11-ші тапсырма: судың кермектілік туралы тұжырымдарда бос орын толтырыңыз. Судың кермектілігінің үш түрі бар. Олар уақытша, тұрақты, аралас кермектілік. Егер табиғи суда кальций және H2O3 иондар бар болса, онда бұл уақытша кермектілік. Егер табиғи суда кальций немесе магнийдің хлориді немесе нитраттар болатын болса, онда ол тұрақты кермектілік. Судың уақытша кермектілігін жою үшін қайнатады. Өндірісте судың кермектілігін жою үшін оның түріне қарамастан соданы қолдану тиімді. Сода қосу арқылы кермектілікті жою реакциясының бірінші теңдеуін жазыңыз дейді. Міне, кальций H2O3 екіге соданы қосатын болсақ, кальцийіміз тұнба болып түседі дағыны, натрий H2O3 пайда болады. Міне достар, осымен тжб жұмысы аяқталды. Баршаларыңызға сәттілік, жоғарғы балл алуларыңызға тілектеспін.